менің ойымша ханшайымым әнін білмейтін қазақ жоқ қазіргі таңда. Оған себеп болған әрине осы әлеуметтік желілер. Ендеше біздің сізге арнаған шағын сыйлығымыз бар. Сіздің әніңіз әлеуметтік желілерде. Ал көрейік. Алматыда тамаша орайы Ғаділбек Жанайдың орындауындағы ханшайым қабыл алса. Ғаділбек Жанай. Ғаділбек бауырым. Қабыл. Жаныңа салып сенің байқамаймын. Сүйрен жәнеті сирен қайталаймын. Қасымда жүрген соң бейтіңдіне көп байқамаймын. Соқтырса да қатал күміз қарын. Қабағыңды мағаңыңды бұзбадың. Жүзекпен емес біз жүріктерімізбен біргеміз жаным. Ханшайымым ау, жүрген ұшағының иесі, шақырдағының шақырдағының иесі. Ыстық сезім менің сұзған сүйесім. Ханшайымым ау, бағымды менің жалғыз өзің еселер. Бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағана жетпей жатса егер егізде. Кешегі басымды да өзің көрген сүйрен. Ешбір адам мені сендей сүймеген. Тілегім сол ғана өмірлік біздерді білмесін деген. Ханшайым амам, жүрегіммен ошағаның иесі, шаңырағы мен шаттығымның киесі. Ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесім. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің есіле. Бағаңа жетпей жатса егер кейде. Ханшайым амау, жүрегімнен ұшағының иесі, шаңырағым мен шаттығымның иесі. Ыстық сезім менің сұзған сүйесім. Ханшайым амау, бағымды менің жалғыз өзің есіле. Бағымның гүлі болып бақыт кеше бер. Бағаңа жетпей жатса егер кезде. Сен кеше бұлым. Бүкіл ел айтып жүрген ән. Мінекі бүкіл бұл енді сіздің әніңізге деген, сізге деген құрмет деп ойлаймын халықтың атынан. Қошеметтеріңіз, достар. Рахмет, рахмет. Байқап отырсақ, мына жерде сіздің сахнадағы әріптестеріңіздің біразы осы әнді қолдап, эстафета ретінде өздерінің инстаграмына орналастырған екен. Олар сіз сұрадыңыз ба әлде өз ниеттерімен ба, қалай? Негізі жаңа халықтың несі өз бір жаңа ордасында бір гитарамен ақыл деген бала бірінші жіберген, сол жігіт жіберді. Соны қабылдап енді өзінің әнді бір басқа адам айтып жатса, ол бір жақсы нәрсе де. Тыңдаса оның үстіне жақсы. Енді өзім жаңа неге шығарып қойсам, астына бір қыз жазды комментарийге. Аға, бір эстафета жасамайсыз ба мына әнге? Бір жаңа сыйлық беріп деген сияқты. Мен енді бірақ бүйтіп жаздым. Сүйту керек еді негіз деп жаздым да, бірақ одан кейін эстафета жариялаған жоқпын негізі. Одан кейін өздерінен жаңа халық өздерінен жіберіп бастады. Енді жаңа өнердегі жігіттер өздері жазып жатыр, бірақ мен арнайы сұрағаным Қайратпен сөйлесіп қалдық телефон арқылы. Сөйтіп сөйлесіп жатсам, ғадеке, мынандай әдемі ән шығыпты ғой ханшайым деген деп сөйлеген кезде мен айттым. Егер реті болса айтып жіберсеңіз, қаншама нелер. Қайрат Нұртастың орындауында бұл өлең басқаша болатын. Кесіп тастады оны. Негізі Қайрат Нұртас ханшайым мамау деп айтқан болатын. Сосын көбі сөйтіп ойлап жүрек. Ханшайым. Бір бала анасының суретінен коллаж жасап осы видеоға астына ханшайым мамау деп жазып қойыпты. Енді ол да дұрыс қой. Ол да артық етпейді, иә, ол енді. Біреу үшін өзінің сүйген жары ханшайым. Біреу үшін анасы. Бірақ негізі ханшайымым ғой менің.
ханшайымым деген сияқты. Тәуелдік жалғау, иә? Иә. Ханшайымым ау. Біліп қойыңыздар. Негізі, иә. Жалпы мынау өлеңнің мәтіні жаңа сүйіктіме арналған дедіңіз. Кімге арналған? Өзімнің келіншегіме. Келіншегіңізге арналған. Негізі былай әрбір сөзіне тоқталып кететін болсақ, жалпы бұның екінші жағы да бар, кімге арналған екен. Қанеке тыңдап көрейік. Тыңдап көрейік. Жаныңа салып сенің байқамаймын. Сүйемін деп те сені қайталаймын. Қасымда жүрген соң биіктігімді де көп байқамаймын. Осы жерден тоқтайық. Қасыңда жүрген соң биіктігімді де көп байқамаймын. Иә. Бұл негізі келіншегіңіз емес, кім? Бұл өзіңізден бойы ұзындау Лұқпан ағамызға арналған сияқты. Бойың ұзын, биіктігіңді көп байқамаймын дейсіз. Ол да бар шығар енді, ондай кісі. Өзің қалай басы қалай еді? Жаныңа салып сенің байқамаймын. Сүйемін деп те сирек қайталаймын. Қасымда жүрген соң, енді сүйемін деп қалай айтады енді? Ол енді оған емес. Ол екінші жолы келіншегіме, иә? Одан кейін келіншегіне. Бит тұрған келіншегі тұр, келіншегіне айтып отқан. Солға қарап тұрып айтып отқан. Артында Лұқан қарап тұрған ғой. Сүйтіп қарап қап. Енді Лұқпан ағамыз айтын. Ей, неге амандаспайсыз? Биіктігіңді көп байқамаймын дегенде. Осы жерде сүйтіп кетіп қалған. Лұқпан ағаға арналған осы жол, иә? Жарайды. Жалғастырайық қазір. Кеттік әрмен қарай. Соқтырса да қатал күндер ызғарын, қабағыңды маған... Қалай? Кәні? Соқтырса да қатал күндер ызғарын, аға. Қабағыңды маған мүлде бұзбадың. Қабағыңды маған мүлде бұзбадың. Бұл Нұр Мұқасан. Мұқасан ағамыз ғарнады. Нұр Мұқасан тобындағы Мұқасан ағамыз. Мұқасан ағамыз ешқашан ешбір өнердегі інісіне қабағын бұзбаған, дұрыс па? Иә, иә, бұзбайды ғой. Тура сол жерде кеп тұр. Е, мойындайсың ғой? Мойындаймын, болды. Жалғастырайық. Қармен қарай. Ыстық сезім мен үнсіз ғана сүйесің, ханшайым. Бұның бәрі келіншегіне екен, қошемет жарыңыз. Қорқып отырмын, тағы кім тауып алады екен. Бәрекелді. Бұның барлығы әрине әзіл. Сүйтсе де мына әннің мәтінін соңына дейін талқыламай қояйық, бірақ ең соңында керемет бір жері бар. Ең бізді Еркебұлан екеумізге қатты ұнайды осы. Осы жері үшін текстің авторына, жалпы әнге рахметімізді айтқымыз келеді. Ол бөлікті тыңдап көрейік, қанеке. Біліп едім осы жерде. Сезім ғой мынау, не деген жатқан жүрек. Не деген сөздер. Не деген мағына дейсіз ғой. Не деген мағына. Қазақтың көне-көне сөздерін жұлып-жұлып беріп ұра берген. Керемет. Әсіресе міне, 4, 28 рет айтады ғой ла-ла деп. И. О, мына жер. Ол жер, мына жердің сөзін өзім жаздым. Өзің жаздың ба? Байқасақ, Ғаділбек ақын екен, бәсе. Осындай сөздер керек болса айтыңыз, осы жерін мен жазып беремін. Негізі Ғаділбек бұл әнді ғана емес, сонымен қатар шетелдің әндеріне шығарып жүр екен. Мысалы, мына әннің текстінде Ғаділбек жазған. Браво! Ол ол ма? Ғаділбектің ашылмаған сырлары, достар! Ғаділбек ең алдында шетелдің әншілерін жазып жүрген. Бұл мен тоқтамаймыз, тағы да бір нұсқасы бар. Ғаділбектің... Кәні?